Kostüm işte. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli oğullar. Bismillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli oğullar. Biz özümüzden ötken кездесуümüzde жалғастырсақ деген ниетпен реттеп отырмын. Естеріңізде болса, біз өткенде біраз адам менен Алланың арасындағы байланысты айтып өткенбіз. Өз басым көп айтам ғой, білесіздер, адам бұл өмірде үш түрлі үлкен байланыс болады, сол үш байланысын реттесе, соны бір жүйеге үйлесімділікке қойса, бір өмірінің мәнін немесе дәмін сезеді. Сол ең бірінші үлкен мұсылман адамға үлкен нәрсе ол адам менен Алланың арасындағы байланыс. Оны түзетпей, бұл өміріңіз де, арғы дүниеңіз де түзелмейді. Қанша бұл дүниеден бай болып өткендер бар, қанша бұл дүниеден басқа да жағдайлармен өткендер бар, әйтсе де өзіменен Алланың арасына байланысын таппағаннан кейін сол арманын армандап кеткендер көп. Құранда да бұл мағынада келген вақиғалар, аяттар бар. Солардың көп халыққа мысалдары нелерін келтіріп жатырмыз, бірақ мен алып келіп жатқан кіріспем енді өте уақыттың тарлығынан мен енді негізгі мәселелерді айтып кетейін. Біріншіден, біз өткенде адамды Алла Тағала екеуінің арасына байланысты өттік. Бұл туралы әлі де жеке үлкен-үлкен сабақтар өтіледі. Бірақ біз сол сабаққа кірісіп беретінде түрткі болып кетті. Біріншіден, пенде өзінің Раббысының алдында перде тұрып қалмас үшін, яғни сіздің дұғаңыз қабыл болу үшін, сіздің байланысыңыз Алламен дұрыс болу үшін үлкен 4 нүктеден сіз 4 нүктені шарт болу керек, перде жабылмас үшін. Естеріңізде болса, ол бірінші нүкте мал дүние. Яғни мал дүние сіздің жүрегіңізге кірмеу керек. Қолыңызда болсын, мал іздеңіз, дүние іздеңіз, бірақ қолыңызда болсын, құнықпаңыз. Екінші нәрсе абырой мансап. Абырой мансап та сондай, адамды мас қылады, адамды алдайды. Осыған мас болып кететіндер бар. Кішкентай бір жерге имам бола салып, бір кішкентай бір жерге бастық боласа, қолтығына папка қысып, бір жаңағы креслоға отыра салып, көке болып қалатын, адам танымай қалатын адамдар бар. Құдай содан сақтасын. Бұл ауру, өте ауру адам бұл. Бұл өзін де құртады, өзгені де құртады. Одан бөлек үшінші нәрсе еліктеу. Яғни фанаттық сезіммен кетіп қалу. Яғни бір ойды немесе бір пікірді, бір мазхабты, бір нәрсені бір фанатқа кіріп кету. Я, біз мазхабты ұстанамыз, біздің ханафи мазхабын ұстанамыз, матриди ақидасын ұстанамыз, ол дұрыс дейміз, біз мұсылманбыз, оның үстіне руымыз бар, ұлтымыз бар, басқа бар, басқа бар. Я, дұрыс, ұстаныңыз, ешқандай несі жоқ. Бірақ қай мақсатта? Бірігу мақсатында. Барлық адамды жүрегіңізге сыйғызу мақсатында. Сізді Алла Тағала ерекше қылып жаратты, жұрттың үстінен қарау үшін емес. Жұртты танкі мініп алып басып кету үшін емес. Бәлкі солармен араласу, соларменен сіз баю үшін. Яғни, сіз шынайы алтын болсаңыз, онда сіз тастардың арасында сізге орын жоқ. Бірақ өзге алтындардың арасында қосылсаңыз, сіз одан сайын жарқырайсыз. Оның мағынасы сол. Яғни, өзіңіздің қадіріңізді біліңіз. Бірақ қадіріңді біл деген сөз өзіңді аспанға шығарып жұрттың бәрі менсінбей қарау емес. Ол ой пікірде болсын, ұлтта болсын, сіздің ұстанымыңыз, өмірлік көзқарасыңызда болсын, бәрінде кең болыңыз. Және төртінші бір нүкте күнәлер. Алла Тағаланы сізден, Алла Тағаланы жауып қоятын перде сіздің
İmanınızdan, jüreğinizden cevap koyatın perdenin en ülken perdesi bu kınalar. Barlık kına, ülken kişi kınaların bärmenin küresu gerek, sonun bärlığından ajıray bilu gerek, jene adam balası ömür baki kına jasaydı. Kınasız adam bulmayın. Paygambarımız sol ışın aytıp etti. Barlık adam kati jasaушы, jazушы kınakar. Bırak sonun işinde en abzalı tövbeke kelüşüsü. Özün kınasını dürüstauш adam. Paygambarımızdan salıp ketken sara жолындағы bir dünye, siz kına jasasanız, mindet türde artınan jaksılı jasauыңыз керек. Sonu adettendiniz. Kanda kına jasasanız, artınan jaksılı jasanız, ananı өшіру үшін. Және екіншіден, sol kınanı тәубе қылып мойындау керек. Және сон түзету керек. Ол kına sizге ауырлық тигізіп, сонымен бірге ауырып жүре беру емес, бауырлар. Яғни, мысалы, кейбіреулерде түсінік бар. Kına деген дұрыс, ол үлкен ауыр нәрсе, ол зіл қаратасы, оны ұмытпаған жақсы болады. Бірақ ұмытпа күнәңді деген сөз бұл, яғни соныменен ауырып қал емес. Депрессияға түсіп кетіп, жаңағы мен бишарамын, топырақпын, анаумын деп өзіңді бір жеп қойып, жоқ олай емес. Бірақ керісінше, мен күнә деген сөз күнәден кешірім сұрап қалдым, болды енді кете беремін деген жеңілдікте емес. Екеуінің ортасы, байсалдылық керек. Күнәден siz kutlamaysız. Sonundan her daim küresi bilu gerek. Ağzını aşıp otsan kınağa kuruyorsun. Sonunduktan kınağa bardın da deri tüzet. İsin diste. Jene lajı barınca sol. Yani bilay etkan da özünün katiye kemşiliğinin küresi bilu gerek. Ömür bakayım. Tört ereje. Mal dünye, abroy mansap, yeliktev, jene kınalar. Osu tört nersi siz Allah'dan cevap. Ol osu ötken sabahımız et. Bugünkü bir nükte. Өзің және нәпсің. Осы тақырыпты қозғасам деймін. Мүмкін бір кездесу, мүмкін бірнеше кездесу болады. Бірінші кездесуіміз мүмкін ер азаматтарға арнасақ деймін. Ер азаматтарға. Ерлердің тәрбиесі туралы арнайы тақырыптар өтілер. Бірақ дегенмен міндетті түрде ер азамат тыңдауы керек болған бір кішкентай сабақ деп ойлаймын. Және ер азамат асырап отқан ұл-қыз, асырап отқан әсіресе ұл бағып отқан әрбір атанаға керек болады деген ниетім. Өзің және нәпсің. Осы тақырып. Яғни өзің және өзге емес. Өзіңді, бірінші орында өзіңді қалай ұстау деген тақырып. Немесе, естеріңізде болса, мен бір рет бұны айтып та кеттім. Нағыз еркек пенен сәби баланың арасындағы айырмашылық. Бала, ол арманшыл болады. Аспанда ұшып жүреді. Ер азамат іскер адам болады. Ол іс қимылдың адамы, ол арман, ой, пікір былай аспанда ұшып жүрген жерде аяғы тимейтін біреу емес. Жоқ. Ер азамат деген сөз істің адамы. Алла тағала сізді ер қып жаратты ма, ер бола біліңіз. Еркек деген кім деп сұрасаңыздар, мысалы әйел кісіден сұрасаңыздар, енді көп деген сипаттар айтар, бірақ сол сұрақтарды зерттеу үшін әртүрлі жерлерден оқып ізденіп көрдім. Мысалы, негізгі ер азамат кім? Немесе қандай ол ер азамат деген сипатқа көбінесе ол ер азамат үлкен. Әйел кісінің көзінде өткені папасы сондай болып қалып кеткен ғой, әкесі сондай болып қалып кеткен, үлкен болу керек. Екіншіден бұл сіздің денеңізді айтып атқан жоқ негізі бірақ. Үлкен болу керек. Екіншіден күшті болу керек. Міндет түрде ол сіз 200 кило штангын әшейін бір қолыңызда көтеру емес бірақ. Үшіншіден ақылды болу керек. Ақылды болу керек деген сөз енді бір көзіңізге ашки тағып алып бір 4 университетті бітіріп тастау емес. Және орысша спокойный дейді ғой, байсалды. Бұл ер азаматтардың қазіргі көбінесе осы 4 қасиетті әйел кісілер айтады. Мысалы өзіңізде қараңызшы сіздің әкеңіз енді әке деп атауға лайықты болған сипаттар қандай десеңіз де осы нәрсе шығады. Біріншіден үлкен болса, екіншіден бір күш қуатты болса, үшіншіден ақылды болса, төртіншіден байсалды болса дейді. Осы қасиет негізі жігіттер. Өзге өзге жынысты дейміз бе, әйелді тартады. Негізі сіз ер азамат болам десеңіз осы 4 қасиет сізден табылу керек. Және басқа қасиеттер осы 4-ті сізден жарық көрініп тұру керек. Сіз үлкен болуыңыз керек. Үлкен дегенде
көрінетін. Мақтаншақ емес. Ісімен көрінетін да. Екіншіден күшті. Күшті деген сөз мінезі күшті. Мақта. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның сөзі бар ғой, е? Кім шынымен күшті дейді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам. Сол кезден сұрау мүмкін, күші көп бір адам 10 адамды жаңа күшпен жеңіп тастады, сол шығар. Біреу шықты, ол білімі бар күшті, жаңағыдай пәлен адамды тоқтатады, білімі өте. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллам айтады, не дейді? Кім өз-өзін жеңе алады, сол күшті дейді. Бірінші күштілік өзін жеңуден басталады. Өзінің ой-пікірін, жаман мінезін, жаман әдеттерін, жаман нәрселерін жеңу сол күштілік. А ол нәрсе сізден көрініп тұрады. Сізден білініп тұрады. Сіз өз-өзіңізбен күресіп жүргеніңіз, өз-өзіңізді тоқтата алатыныңыз. Қалағаныңызды сіз өз-өзіңізді істете алатыныңыз. Мысалы, бір күні келіп, тоқта, сен күніге таңертең тұрасың, жүгіресің, болды. Саған айтылды, сен соны істеуің керексің. Сен өткен еркексің, істейсің. Міне, күштілік осында басталады. Шешім қабылда және соны орында. Көпте емес. Байсалдылық. Ер азаматқа шошаңдау жараспайды. О, мінезде де, сөзде де, көріністе де. Осы бір қасиеттер, енді ерінің қасиеттері қандай деп сипаттап кетерміз. Бірақ мен айтып атқаным, құрметті бауырлар, жігіттер. Ер азамат осындай бір жағдайларменен болады. Мен бірнеше нәрсені жинап, мысалғым дейді. Біріншіден, құрметті бауырым, қарапайым бол, ұшпа. Ең бірінші кеңес, қарапайым бол және ұшпа, ер азаматсын. Қарапайым бол деген сөз, әрбір ісіңді істегенде байсалдылықпен істе. Ұшпа деген сөз, армандап, қуалап, бір ақылға сыймайтын нәрселерге кетпе, бәр нәрсені есеп қыл. Ер азамат сезіммен істемейді. Түсінікті ғой, ер азамат сезімге беріліп, сезімменен істемейді. Яғни бір нәрсені істегің келіп қалды, бар тартып кетті, соменен кетіп қалдың, алып кетті емес. Бұл жақсы емес. Сізді онда сіздің әлі көретініңіз алда екен, егер сезімге берілсеңіз. Барлық басыңызды әлі ұратын жер көп. Ақылмен істеңіз. Ақыл әрдайым суық. Бірақ ақылды жүрекке бағынышты ету керек, Абай атамыз айтпақшы. Ақылды жүрекке бағынышты ету керек. Екіншіден дұрыс мақсат қой. Дұрыс мақсат қоюдың әдістері бар, иншалла оны өтеміз. Бірақ мен соның шекараларын айтайын. Дұрыс мақсат дегеніміз орындай алатын, өлшенетін, уақытқа, күш-құдіретке, есепке, бәріне өлшенетін. Өлшену деген сөз түсінікті ғой, ұзындығы, ені, бәрі өлшенетін мақсат қою керек. Уақыты, бәрі. Мысалы, мен чемпион боламын. Мақсат, е, дұрыс па? Уақыты. Қашан? Әйтеуір бір күні деп жасыңыз 90-ға жеткенде емес та? Уақыт қойыңыз. Және соған әрекет жасаңыз. Әйтеуір бір күні емес. Мақсат ол мақсат емес, ол арман ол. Қашан мақсат болады? Ол белгіленсе, өлшенсе. Және ол мақсат болу үшін экологичны болу керек. Яғни өзіңе де өзгеге де зиян болмау керек. Дұрыс мақсат қою дегені ақылға сыйымды, өлшеулі, өзгеге өзіңе зиянсыз мақсатты айтамыз. Қысқа мағынада. Дұрыс мақсат қойыңыз. Мысалы, мен Құран жаттаймын. Қари боламын иншалла. Қашан? Уақыт қойыңыз. Әйтеуір бір күні қари боламын иншалла деп медреседе жасың 90-ға жеткенге шейін оқып, рахаттанып, пәленше көке деп атауды алу емес. Уақыт қою керек. Уақыт қойдың ба? 3 жыл, 2 жыл. Үлкен мақсат ол. Екінші мақсатқа 2 жылда қари болу үшін не керек? Мен күніге оқуым керек. Күнімді осымен өткізуім керек. Көз алдыңызға келтіріңіз. Соны армандаңыз, реттеңіз, істеңіз, ақылға салыңыз. Қайтсем оңай жаттаймын. Қайтсем реттеймін. Қайтсем мен уақытылы демаламын. Қайтсем мен күш жинаймын. Күшімді жоғалтып қойып, қайтсем мен не алмаймын. Шайтанмен қалай күресемін?
Başka her türlü sınaqlardan altında men kalay boluğum kerek. Osının bärin oylau kerek. Mine dürüst maksat. Alda kütüp durgan jamandıktardı da köz alınıza keltiriniz. Sol jamandıktardı kalay jeñemin. Maksatıma jetuüm üşin. Sol maksat sağan mağızdı ma? Onun mağızdı bolsa sonun artından ne alasın sen? Qari bolganda. İnşallah jannatka kirem. İnşallah atanama basına täş kiygizem. İnşallah Kur'an men amal kılıp ötemin. Ötken paygambarımız aytkan. Senderin işlerinde en qayırlıların Kur'an'da üyrengenin jäne üyretkenin. En qayırlı adamın, paygambarımız maqtagan adamlardan bireuü osı adam. Elbette paygambarımız maqtagan hadistler köp. En qayırlarınız äyilderiñizge jaqsılarınız, en qayırlarınız minizderiñiz, körkemderiñiz, en qayırlarınız äyilderiñizdiñ köptери, en qayırlarınız osınday äljuwas emesteriñiz, jaña minizderiñizdiñ maqtılıqtarı ayta bergen. Biraq sol sözderdiñ törelerinin biri Kur'an'da üyrengenin jäne üyretkenin. Ondan sonra ben kayırlı, paygambar mahtağın adam bolam. Sol ataqqa jetu üşin, sol närsege jetu üşin men minezimdi, özümdi, jüzümdi, turumdi, janjaq qorşağan ortamdı özgertuüm kerek. Mine maqsat. Ekinşi bir dünye, oydı, armandı özgertu kerek. Sen ne oylasan, sen solsın. Birew aytkan eken, jüregiñdiñ qayda jürgenin bilgin kelema depti. Jüregiñdiñ qayda jürgenin bilgin kelema, iya dese, armandağanda jüreğin kayda sen soyaqtasın depti. Sonduktan jüreğin aspanda lağıp jürmesin, jinañız. Oyıñız aspanda jürmesin, jinañız. Ras oydı toxtata almaysın, oy jüylük närse, o kete beret, biraq siz kolunuzdan keletin oydı oylay alasız. Siz kolunuzdan keletin armanda armanday alasız. Endişe men qari bolam, men Kur'an jattayım. Degen Nerseni siz köp aydınız. Bilesiz ba? Bir adam menin soradı ötkende. Namazdı oqıp bastagan kezinde qatty qızgatın em son kezler namazdın dämin sezbey atım. Qısılıp jürüm. Neden? Özüm zorlıkpen oqıp jürmin namazdı. A kibir bawrım namazdı tastap ketti. Dep suraq koydı. Rasında da oyla men bul suraq öte köp koylat. Jawabı da är türlü şar. Biraq sol jawaptın arasında Керемет бір нәрсе ойыма сарт ете қалды. Ниет деген нәрсе. Ол психологияда қазіргі жұрттың зерттеп атқан дүниесі. Ниет. Білесіз ба? Намаздың ниеті ханафи мазхаб бойынша қалай айтылу керек? Тілмен айтылу керек. Әшейін іштен емес. Іштен айтылған ниет макрух болады. Келесі ал мысалы, Аллаху акбар, мен ниет қылдым. Мысалы, 5 намаздың 4 рақат сүннетін оқуға деген нәрсені сіз ішіңізден айтсаңыз макрух болады. Ниетті тілмен айту керек. Қалай айтасыз? Ең қарапайым, біріншіден ниет қарапайым болу керек, қысқа болу керек, нақты болу керек. Ниетті бүйтіп айтпайсыз ғой. Иншалла жәннатқа кірем, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жанында тұрамын. Осы бүгінгі число, так, 1999 жылдың осынша үйтпейсіз ғой ниетті. Оо, бір жақтан түсіп кемейсіз, жоқ. Ниет қылдым. Осындай намаздың, осынша ракағатын оқуға кім үшін? Алла үшін. Ықласпенен. Бұрында не оқитыныңды, кім үшін оқитыныңды, а? Сен қандай халде оқитыныңды айтып қойдың. Оны бірақ көп адам тілмен айтады. Бірақ қазір психологияда айт, сол ниетті құр әшейін тілмен айта берсең де ол жүрегіңе подсознание дейді ғой, түпкі сана дейді. Соған отырады дейді. Түбі отырады екен да. Сол үшін ниетті ықласпен айтсаң да, ықлассыз айтсаң да, ол қабыл дейді. Ол әуелі бастан айтып кеткен да, қазір психологтар оны былай-былай зерттеп атса да, айтылады, ниетті тілмен айтсаң болды дейді. Иншалла ол қабыл, иншалла намазын қабыл дейді. Сен оны ықласпен, ықлассыз, яғни автоматтық түрде оқып қойсаң да, ниетті айттың, оны иншалла қабыл дейді. Қараңызшы, мықтылығы. Бұл әуел баста айтылып кеткен дүние. Бұны қазіргі психологтар енден зерттеп атыр ғой, міні деп. Намазда ниетті дұрыс айта білген адам намазының дәмін сезеді. Дәл сол сияқты істе, пайғамбарымыз айтқан, «Жаддиду ниятакум». Өз ниеттеріңді жаңартыңдар. Әр ниетті жаңарту керек. Күніге таңертең тұрғанда ниет қылыңыз. Кешке жатарда ниет етіп жатыңыз. Әр істі бастарда ниет қылыңыз. Құран кітабыңыз ашып алыңызда «Бисмиллахи рахманирахим» ниет қылдым. Не үшін?
Allah'ın rızalığı için ihlas ben osu Kur'an'da jattayım. Yani inşallah osu Allah'ım özünden sorayım osu jattağın Kur'an'ın amalda gıl. Oyma onay gıl, jattağımda ken gıl, tüsünüktü gıl, tez jattab alayın deyip sorağınız Kuday'dan. Kur'an'ın altında tursuz koy. Kabul bolat. Niyet. Sol için oyundı jina, armanındı jina. Senin oyun kayda sen sondasın. Senin armanın kayda sen sondasın. Sol için senin oyun men armanındı maksatın şişin. Yani ne nerseni maksat kıldın, sol nerseni oyla. Sol nerseni armanda. Sonda oyun da maksatın da jinaqa. Armanın da bütün jene ölçemdi bolat. Lağıp aspanda jürmeysiz. Jene bekir ömüründe zaya kılmaysın. Pelin jılıngda uyuqtap, odan kalgan armandap, ek olundu mornun şıkıp jürmeysin. Belki kerek Kudaydın bergenin dürüst paydalana alasın. Bırak, adet degen dünye var. Bilesiz ba? Siz bir isti özünüzge zorluk ben istet alasız. Bırak ol kaşangı bolat. Oylanış adamın küş jügeri bastan ayak toxtamaytın küş jügerden turu mümkün emes. Küş jüger bir kezde kelet da, bir kezde tüsüp kalat. Sol üçün eğer siz bir narsen siz jigermen isteseniz, küşpen isteseniz, ol bir uaqtta ne kıladı, tüsüp ketet. Sol üçün siz isteyamay kalatın uaqt bolat. A ol narsen ne narsege aynaldıru gerek, siz oñay istew üçün. Jäne istew atkan kezde siz son izdep, son istemesen kıynalıp kalatınday derejege aparu üçün sen onu adetke aynaldıru gereksin. Mısalı, sen künüge tañerteng jügürüwdi adetke aynaldıru üçün sen onu işke kirgizip jiberu gereksin. Psikologiya deydi, podsoznanie deydi. Sen misal Kur'an okuwdy sonday derejede adetke aynaldıru gereksin. Okumasan awuratyn adam bolu gereksin goy. Kadimgi narkoman adam sen. Kur'an okumadyňda sen onu izdeysin. Men okumadym Kur'an. Bir näsem jetpey tur. Misal namazdı alğaşkı wagtında okup kalu sonday bir derejede sol isti istegenden keyin onu izdew üçin mindetti türde misal Kur'an okudyň ba? Sabagyňda okudyň ba? Ustazyňdan bagaňdy aldyň ba? Sen kelgenden keyin sekund көп емес бір 10 секунд ше өзіңе уақыт бер да өзіңді мақта. Және ұстаздарға да айтатыным сол. Алла разы болсын. Бүгінгі сабағың дұрыс болыпты. Осы еңбегіңнен қайтпа деп ұстаздарға да өтінішім, поддержка бер балама. Ол қуат, балаға күш қуат береді. Психологияда ол сол уақытын күш қуат береді да, сол кішкентай ол алдау сөз емес. Сізге шынымен қуат береді. Кегеннен кейін siz kaytadan Kur'an'da izleyin bolasız, sizde avru buladı o. Kelette siz Kur'an okuyuz, okumağın künün, sen izleysin. Al, istep boğandan keyin özüne ait, elhamdülillah. Yendi kim boldun? Yendi bir kadam olsa da armanına jahındadın. Bugün bir bet tapsırdın, elhamdülillah. Erten tağı bir bet, tağı bir bet, tağı bir bet, osulay kete berim. Künüge jahında batırım ben. Bunun özü ülken kuat. Bitirdiniz ba sabağınızdı? Elhamdülillah, men armanıma jahındadım. Belgilep koyunuz özünüz. Ülken nersi bu. Sizge bir kuat beret, erten siz osını izdeysiz kaytadan. Men Kur'an oksam eken, men namaz oksam eken, men savap amal kılsa. Bul barlıq iste. Men Kur'an misalında kıl keltirip durum. Bul barlıq iste osulay jasau kerek. Sonda siz adet, durus adet aynaldırasız. Jaman adetten mindet türde arlu kerek bağımlar. Jaman adetler, jalqaulık, jaman adetler yenjarlık, jaman adetler kırsıktık, jaman adetler öte köp sizdi ne nerse ınamay. Ol dostlarından sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mektebin körgen sahabalar da söz var eken. Kim meni sınaydı, men sonu jaksı görem deydi eken. Biz kersinçemiz kazire, kim senin jamandığında aytat, sen onu jek köresin. Sen onu jaksı gör. Ne üçin? O seni alğa qara jılgıtıp atır ol. Seni alğa qara jılgıtıp, sen sodan sabaq aldı, arğa qara jılgı. Kıymılda, hareket kıl. Senin jamandığında aytı, elhamdülillah, Kudayga şükür. Yendi sodan arıl. Son erseni, kıymılda. Menin kanday tağı da kemşiliklerim var, deyip sorabal kayta sol adamın. Ayta beri, onau kemşilim. Elhamdülillah, ayt. Jüz kemşilim var. Oho, elhamdülillah, jüzağı eken. Jürtükü sanalmaydı. Seninki jüzağı eken. Sonduktan, kemşilik istin ba, sonu tüzet. Bırak kaldırma onu. Senin kemşiliginde aytkan adamda jaksı körümün dedim. Soğan şükür aytın. Sol üşün Kur'an okup atkanda ustaz sizden kateginizde aytı ma? Sol kateginde tüzet. Ol jek körüp odan korkpa, kategip koyam ekeni, jok.
Katesiz adam yok. Senin ustazın da kezinde talay tayak jegen, talay katilesken. O sol jerge kalay jetti. Eñbekpen jetti. Sen de inşallah katilesi basın. Elhamdülillah. Kudayga şükür. Bırak sol kateni kelesi de tağı da apkelu emes. Sol kateni tüzetu kerek. Somen jumıs jasa. Bu seni kuattandırat. Senin adam ekeniñdi bildiret. Sen katilestin ba, sen adamsın. Sen tirisin. Sen alğa karay jürüge sağan maksat tabıldı. Со қатеңді түзетіп алға қарай жүруің керексің. Қатеңнен қорықпа. Мен қатем көп екен деп ойла. Сенен басқа адамдар қатесіз күшті ғып атқан сияқты көрінеді, ол өтірік. Оның қатесін айтпай атқаны онда, оның қатесін айтатын адам табылмаған, ол наоборот бақытсыз керісінше. Ол керісінше бақытсыз адам. Оның қатесін айтпады. Сенің қатеңді айтатын адам бар, сен бақыттысың. Сондықтан Kur'an okuğa ustaz gerek, mindet türde sizden katiğinizde aytatın. Dürüst adet. Birincisi karapayım bolu, ikincisi dürüst maksat koyu, üçüncisi oy menen armandı jinau, törtüncisi dürüst adet. Jaksı adetti alu, jaman adetti tastau. Bu sizden kolunuzdan keled. En onay recept adetti reddeudin. Bir isti kaytalasan, Әдет болады. Әдетті қайталасаң не болады? Мінез болады. Мінезді қайталасаң тағдыр болады дейді. Сенің өмірің болады. Сол үшін Құранды оқуды көп қайталасаңыз сенің әдетің. Әдетіңді көп қайталай берсең, ол сенің мінезің болады. Сенің мінезің Құран деген кім ол? Кімді айтқан? Пайғамбарды айтқан. Айша анамыздан сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның мінезі кім еді, қандай еді десе, мінезі Құран еді дейді. Міне. Құран орталығындағы құрметті бауырлар, Siz Peygamber'in yolundan ustavğa bir kadam jahın adamız baskalardan. Baskalar sizden oranınızda boludu ansaytın şar. Sizden oranınızda men bolayınçı degen mın adam var şar. Odan köp bolmasa. Endişe siz Kur'an okup jürsüz ba? Onda siz Peygamber'in minezin aluğa öte jahın tursuz. Eğer siz son almay kalsanız sizden bankrot adam jok. Sizden beşar adam bolmay. Тағы бір нүкте дұрыс демал. Я, демала білу керек. Адамның миы шаршаса, одан сайын миын шаршатып демалу емес ол. Мысалы, сенің миың шаршады ма, сот күшіқо. Демалып атырм, өтірік ол. Солай көрінеді ол, мысалы. Яғни бір әзіл көру, бір ойын ойнау, ол миыңды одан сайын жұмыс істетіп атыр. Сенің басың шаршап атыр. Басың шаршады ма, басыңның шаршағанын күш қол аяғыңнан шығар. Спортпен айналыс. Қол аяғыңды шаршат. Sonda dürüst demalasın. Aktivni demalu kerek. Bir jerge bizdin Qazekeng demalısta bilmeyt. Bir jerge barıp kurortka barsa, bir jerge barıp tauğa tasqa demalsa barıp uyqtayt. Nemese sotkı şıqıt, video köret, bir jerde oturat. Jok, aktivni demalu kerek. Tauğa şıq, özenge tüs, kör, balıq avla, jügür, sekir, şarşa. Sonda jaqsı demalasın. Нағыз демалыс деген осылай болады. Және дұрыс демалыстың біреуі демалып отырған орныңды өзіңді де таза ұста. Біздің Қазекең бір жерге демалып кеткеннен кейін оның орнына екінші бір адам барып демала алмайды ғой, мусырып кетеді. Қоқыс қылып анау жерді адам көрмейтін қып кетеді. Олай емес. Отырған орныңызды өзіңізді таза ұстаған сайын миың кең болады. Дұрыс демалу деген жаман ойды құрт. Сені мазалайтын нәрседен құтыл. Және уақытыңды, бос уақытыңды пайдалан. Осы жерде бір нүкте айтып кетейінші. Бұл өмірде сіз кейде жеңілетін кездер келеді. Сіз кейде армандаған ойларыңыз орындалмайтын кездер келеді. Ол дұрыс, нормальный деп қабылдаңыз. Еш қашан ешбір адам әрбір ісін он балға орындаған емес. Ол адам болмай қалады ол кезде. Жеңілуді де дұрыс білу керек. Одан сабақ алу керек. Дұрыс демалу керек. Кейде сондай болады да, маған бір кісі айтқандай. Кейде сенен жүйріксің, бірақ таспақаны да оздырып тұрсай дейді. Ано, сен қоянсың, қат жүгіресің. Таспақа кейде сенімен жарысса, кейде содыдан оздыратын кез болады дейді. Сен соны оздыр дейді. Оның мақсаты Бұл әдейі біреуде емес, жоқ.
Кейде сондай уақыт болады, еш нәрсе істемеу керек кез болады. Кейде сондай бір кез болады, сен жеңілуің керек болады, сен жеңіл. Оның артында жеңіс тұрады. Мысал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның заманында пайғамбарымыз түс көреді. Түсінде умра қылады. Пайғамбар түсінде не көрді, сол орындалу керек. Жұрттың бәрі умра қылуға барады. Умра қылуға Меккеге кірейін деп бір жерге тоқтап, Худайбия деген жерге тоқтап кірейін деп тұрса, меккеліктер кіргізбейді. Мушриктер, сендер кірмеңдер, келесі жылы келіңдер. Сендер үйтіңдер, бүйтіңдер, шарт қойып тастайды. Ол әшейін шарт емес, алғы пәлен жылға шейін шарт. Бізден кәпір адам сендерге қашып баратын болса, сендер оны тимеңдер, біз алып кетеміз. Егер мұсылман адам сендер бізден сендерге қашып барса, оны да алып кетеміз дейді. Соған бәріне пайғамбарымыз қол қояды. Былай қарағанда жеңіліс сияқты болып көрінеді. Былай қарағанда біреуді оздырып жіберу, біреуді жеңілу, бір уақытша тоқтау сияқты болып көрінеді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: "Бүгін осы жолы, биылғы жылы біз умра қыла алмаймыз. Малдарыңды сойып, шаштарыңды алыңдар, елге қайтамыз" десе, бір адам орындамайды ғой. Айтса, бәрі үндемей тұр, өйткені шок болып тұр ғой. Пайғамбарымыз көтеріп қойған бәрінің жүрегін. Біз умра қыламыз, умра қыламыз деп, енді умра қылмаймыз деп тұр да. Ойлаңызшы. Соны орындай алмай тұр. Ей, неге деп сұрайын десе, пайғамбар қарсы шығайын десе, арқаға қайтайын десе, арманы биік болып орындайым деп өз-өзін алдап қойған, үндемей тұрғанда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның әйелі Умму Салям айтады: "Я Расулалла, сен айтпа енді бұдай." Пайғамбарымыз ренжіп кіреді. Сөйтеді де айтады: "Мыналар пайғамбардың айтқанын істемей жатыр, Құдайдың бәлесі жауама деп қорқып жатырмын" деген кезде айтады: "Я Расулалла" дейді, "сен енді бұларға айтпа" дейді, "сен өзің істе" дейді. Сонда пайғамбарымыз үндемей шығады да, шығып малын сойып, шашын алдырады. Қайтуға қамданып атқанын көріп, жұрттың бәрі үндемей ереді. Байқадыңыз ба? Кейде тоқтау керек болады, кейде жеңілу керек болады, кейде арқаға бір шарт жасау керек. Неге? Жүгіріп орға шығу үшін, бейікке шығу үшін, жүгіріп қырға шығу үшін, жүгіріп ордан секіру үшін кейде арқаға шарт жасайсыз. Дұрыс па? Сіз жолда келе жатсыз, алдыңыздан үлкен ор шықты. Сол жүріспенен сіз секіретін болсаңыз, күшіңіз жоқ, секіре алмайсыз. Не істейсіз? Күш алу үшін бір-екі қадам арқаға жүресіз да, не істеу керек? Күшпенен жүгіру үшін. Дәл сол сияқты кейде Құран тапсыра алмай қаласыз. Кейде жаттай алмай қаласыз. Нормально. Арқаға бір-екі қадам қайтарыңыз, қайталаңыз Құраныңызды, қайтарыңыз. Неге? Келесі жолы алға қарай жүгіріп кету үшін, өйткені сіз адамсыз. Бұның мақсаты сіз жалқау болу емес, жоқ. Сіз вынуждение дейді ғой, яғни бір мәжбүри тоқтауға әрекет жасадыңыз. Ол тоқтауды да дұрыс пайдаланыңыз, яғни сабағыңызды қайталаңыз. Өткен кеткен кемшіліктеріңізді түзетіңіз да, алға қарай қарқынмен жүру үшін. Дұрыс демалу деген тақырыпты дұрыс түсініңіз. Тағы екі маңызды үлкен нүкте бар. Біріншісі, қоршаған ортаңызды таңдай біліңіз. Сіздің досыңыз кім, сенің кім екенін айтайын ба, сен досыңның кім екенін айт деген сөз бар, дұрыс па? Сен кіммен араласасың, сен сондайсың. Біреулер айтады, мен намазымды тастап кеттім, ұстай алмай жүрмін дейді. Ондай болса, сен қоршаған ортаң жақсы емес. Сол себептердің біреуі да, дәл ондай болмауы мүмкін, бірақ мүмкін. Одан бөлек, мен алға қойған мақсатыма жете алмай жатырмын дедім, ондай болса, сен қоршаған ортаң дұрыс емес. Білдім аң, мен Құранды жаттай алмай жатырмын дедім, онда сен достарыңды ізде. Егер сенің достарың жалқау болса, егер сенің достарың бекер уақытын өткізетін адам болса, сен де соларға қосыласың да Құран жаттай алмайсың. Сен де уақытыңды далаға кетіресің. Кім болу керек десе, Құранда айтып қойған: "Васбир нафсака маалладина" не дейді? "Ядуна раббахум билғадати таңда кешке Алланы зікір етуші адамдарменен бірге болуды өзіңнің нәпсіңді сабыр қылдыр" дейді. Яғни жақсы адамдардың жанында отыруға сабырлы қыл. Өзіңді отырғыз деген сөз, түсінікті ма? Сен оны жақтырмауың мүмкін, бірақ ол жақсы адам. Көп оқиды, көп намаз оқиды, садақа қылады, жақсы жүрісі, тұрысы бәрі жақсы. Бірақ сенің анау шошақайлығың ішіңдегі шайтанның отырғыздырғысы келмейді сонымен. Сен қуғың келеді, далада.
Sen sol jaksı adamdardın canına özündü zorlukpen alıp barıp oturuz. Solardın jaksılığın tında. Sol üşün hürmetti baldarım. Bär menin baldarımsındar. Ne? Okuşlar. Jäne tındarmandar. Aytatınım. Her daim jaksının canında jür. Şarapatı diyet. Her daim. Sonun canında jürsen bir kölenkesi juğadı. Jamanın canından kaş. Küyesi juğadı. Paygamberimiz aytat. Jaksı joldas ätirşige ұқсайт дейді. Саған ätir bermese de janına barsan jaksı iskep kaytasın дейді. Jaman joldas temirşige ұқсайт дейді. Temirşi var ғой, темірдің ұстасы. Sonun canına barsan саған киімге шоғы тиіп сені күйдіреді. Тым болмаса сасық көмірдің иісін иіскеп қайтасың дейді. Сондықтан жақсы жолдас іздеңіз, жаман жолдастан қашыңыз. Өзіңізге керек ортаны жаратсаңыз, сіз мақсатқа жетесіз. Жинап айтқанда, егер сіз миллионер болғың келе ме, баймен дос бол. Білімді болғың келе ме, білімділермен дос бол. Жомарт болғың келе ме, жомарт адаммен дос бол. Сол сияқты сен қоршаған ортаңды өзгерткен сайын сен сондай боласың. Тағы да бір нәрсе. Ең соңғы нүкте, бұл қорытынды нүкте, қайда болса да, қай салада болса да өзіңді бос қалдырма. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дұғасы бар. Я Аллахым, мені өз өзіме қойып қойма деген дұғасы бар. Ла татрукни алайя турфата айнин. Мені көз жұматын, көзді бір ашып жұматындай мезетке де өз өзіме қойма дейді. Қарасаңшы, мен өзімді өзімнің нәпсіме қалдырма дейді. Бұл не деген сөз? Яғни, тағы да бір сөз бар пайғамбарымыз сөзі. Кімде кімнің екі күні тең болса, ол ұтылады дейді. Манистава яумаху фахуа мағбун. Яғни, сенің кешегі күнің менен бүгінгі күнің тең болса, яғни, кешегі жасаған амалыңды бүгін тағы қайталай салдың ба, сен банкротсың. Сен кешегі күніңнен бүгін абзал жасауың керексің. Сен бүгін асып түсуің керексің. Мұл деген сөз менің бүгінгі айтпақшы болған ең маңызды нүктем, өз өзіңді барлық салада дамыт. Бір орында тұрма, тұрған су сасиды. Рухани, біліммен, мінез құлықпен, дос жараммен, барлық жағынан сенің өміріңдегі маңызды нүктелер қайсы? Сенің Алламен өзіңнің байланысың, сенің тақуалығың, сенің білімің, сенің мінезің, барлық нәрсені дамыт. Барлық нәрседе алға қарай күніге бір қадам, жарты қадам алға жұмсақ жасау керек. Өз-өзіңізді дамыту керексіз. Тұрған су сасиды. Құрметті бауырлар, жинап айтамын. Қарапайым бол. Дұрыс мақсат қой. Ой арманыңызды жина. Әдеттеріңе көңіл бөл. Дұрыс демала біл. Қоршаған ортаңды ретте және өзіңді дамыт. Бұл әрбір ер азаматтың өзімен, өзінің, өзімен нәпсінің арасындағы міндеттер, кеңестер. Осы кеңестерді ұстану, сіз нәпсіңізге деген егелік қылуға себеп болатын нәрселер. Әлі де сіз және нәпсіңіздің тәрбиесі жөнінде сабақтар өтеді. Бірақ мен сол сабақтарға, жалпы сабақтарға дейін әрбір ер азаматқа керек болған нүктелерді айттым. Және әрбір керек ер азаматқа керек болған мінез төртеу. Үлкен болу, күш-қуатты болу, ақылды болу, және қандай болу, байсалды болу. Осы төрт мінез ер азаматта табылу керек. Осындай нәрсені ұстану сізді өзіңізбен өзіңізге күресудегі сіздің қалқаныңыз, сіздің саяңыз, сіздің жеңіске деген жәрдемшіңіз болады екен. Сонымен Алланың алдындағы пердеден аулақ болыңыз. Өзіңіз бен өзіңіздің нәпсіңізді жауып қоятын перделерден аулақ болғыңыз келеді. Субханака Аллаһумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля ант, астағфируку ва атубу илейк. Аллаһым екінің бақытын, бірлігін, тыныштығын, амандығын берсін.